Ұлытау облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы мен тарихи мәдени мұраны сақтау орталығының басшылары сотталды. Олар өңір аумағында ежелгі қорымдағы археологиялық қазбалар жұмыстарына қатысты мемлекеттік сатып алу шарты бойынша актілерге қол қойып, мердігер ұйым өкілімен сөз байласқан. Сөйтіп 2 миллион теңге көлемінде пара алған. Жезқазған қалалық сотының үкімімен мемлекеттік мекемелер басшылары 6 жылға бас бостандығынан айырды. Ал мердігер компания өкілі 3,5 жылға сотталды. Олар өмір бойы мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айырылды.